Бүгін мына бұзауды емдейміз, құдай қаласа. Міне ештеңе жоқ. Қазір тексереміз жастап. Бүгін емдеу іс шараларын жүргіземіз. Диагностика, анализ ақпараттарын бәрін жинап, қазір қорытынды бір диагноз қоямыз. Тұруға да шамасы келмей қалыпты бұзаудың. Ой, жылқыны емдей алмаймыз ғой, жылқыны кесеміз ғой біз. Емдемей ақ қой. Өткендегі емдеген бұзау. Оған сен сиырдың егесі деп бір көрсетіп қояйыншы сен. Интернет көрсін. Мұқан деген малдың иесі. Бүгінгі де жақсы, өткенде де нашар еді. 42 градус температура. Міне бүгін қалыпты, күйсін қайдаттым. Қасындағы да жақсы.